Менде сабақ бар. Сабақ орындаймыз, иә? Ненің дыбысы? Білмеймін. Сәлем, достар! Ақбаян мен Айымның каналына қош келдіңіздер. Бүгін бізде жаңа видео. Біз бүгінгі күнімізді қалай өтетінін сіздермен бөлісетін боламыз. Бұл күніміз өте қызықты өтеді, достар. Достар, бізге лайк басып, комментарий жазып, арнамызға тіркелуді ұмытпаңыздар. 30 мың подписчикке сәл ғана қалды. Егер 30 мың подписчик болса, Құдай қаласа, Ақбаян мен Айымға мен сюрприз жасап, күшті бір күн өткізіп беремін. Сол үшін тез-тез бізге тіркеліп, лайк басып, 30 мың подписчикке жеткізіңіздер, достар. Кішкене сәл ғана қалды 30 мың подписчикке. Бізге міндетті түрде көмектесіңіздер. Біз сіздерді өте қатты жақсы көреміз. Ал, достар, Ақбаян ненің дыбысы шығып жатыр бағанадан бері? Білмеймін. Ыңқылдап қоймады ғой. Барып көреміз бе? Жүр. Ойбай. Сіз кімсіз? Вау, сүйкімді пони! Бұл мен ертегіде мультфильмде көрген пони ғой, тура осы пони. Я, сіз қайдан келдіңіз, пони? Пони, сіз қайдан келдіңіз? Мен қаладан. Пони, сіз қайдан келдіңіз? Қаса іші құйрығы ұзын. Кән, артқа қараңызшы. Вау, мынау ше тура ертегідегі пони ғой, достар. Пони, сіз не істей аласыз? Пони. Абайла, абайла. Сіз не істей аласыз, пони? Мен бәрін істей аламын. Біздің қалауымызды орындай аласыз ба? Иә. Вау, Ақбаян, қандай қалауымызды айтамыз мына сүйкімді пониге? Не айтсақ болады? Давай ойластырайық та. Давай. Шөлдеген шығар. А? Шөлдеп қалған шығар. Шөлдедім ба? Пониге су бер. Шөлдедіңіз ба, пони? Сіз алыстан келіп. Менің балама қызық болып тұрсыз ғой сіз. Суды азғантай қалдырыпсыңдар ғой, ішінде дым да жоқ. Қойым. Байқамайсың. Сүйкімді пони, сіз бізге қандай өнер көрсете аласыз? Не істей аласыз? Мен би жасаймын. Билей аласыз ба? Кән, билеп көріңізші. Вау, сүйкімді пони, вау, күшті. Күшті билейді ғой. Иә, күшті билейді екен, иә, сүйкімді пони. Пони, қарныңыз ашпады ма, тамақ жемейсіз ба? Жоқ. Сіз не жейсіз, қарныңыз ашқамай ма бізге келген кезде? Бұл негізінде шөп жейтін. Негізі, иә, бұл шөп жейтін тұғын. Шөп әкеп берейік па сізге? Иә. Шынында да шөп жейсіз ба? Бұл ертегілерде мен оқып көргенмін. Осындай аттар мультфильмнан дегенде шөп жейді екен. Шөп жей ме екен? Жасыл шөп. Кәдімгі тамақ жеуге болмай ма пони сізге? Есінде ол. Пони, ертегілер әлемі қызық емес па? Сіз неге бұл жаққа келдіңіз? А? Соны айтыңызшы. Соны айтыңызшы, бізге сол қызық болып тұр. Мен сендерге бәрін істеуге келдім. Аха. Мен үлкен тастарды көтере аламын. Көтере аласың ба? Үлкен. Біз егер алысқа баруымыз керек болса, пони, сізге мініп алсақ, сол жерге бізді жеткізесіз ғой, иә? Иә. Вау, сұлу пони екен, аппақ өзі. Ақ пони бәрі. Иә, барлық жер аппақ екен. Қалды. А, жаным. Пони, пони десе пони екен. Достар, бізге пони келді. Барлығын істей аламын дейді, алысқа апара аламын дейді. Бізді ертең Алматыға баруымыз керек еді. Жақсы болды, пониға мініп алып Алматыға баратын болдық. Мен ана көтердім. Қайсыны? Вау, бізге үй жұмыстарына көмектесесіз ба онда, пони? Пони, сізге тамақ әкепті менің кішкентай балам. Бермеймін дей ма? Дейсіз ба, пони? Иә. Қарныңыз ашқан болар. Жүріңіз, біз сізді қонақ қылайық, жүріңіз. Су ішіңіз, біздің үйден тамақ жеңіз. Жарай ма? Сонда жей аласыз ба сіз? Жей алмайсыз ба? Ой, сіздің енді қақтың тауып береміз енді бұл понидың жейтін заттарын. Шөпке, шөп үшін ауылға бару керек болды ғой. Пони, ертең сізді ауылға апарамыз ба әлде? Сен бара алмайсың да, мен өзім ұшып кетемін. Сіз бізден кетіп, біз сізді жібергіміз келмейді, Пони, бізбен бірге қалыңызшы. Жарайды. Біз сізді жақсы көріп қалдық. Сосын сіз әдемі аппақ болған үшін сүйкімді екенсіз, аппақ екен өзіңіз. Пони, келіңіз, не жегіңіз келеді? Қалаған нәрсеңізді жей беріңіз, қарыңыз ашқан болар. Вау, Пони, бір тәрелкеге тәттілерді толтырып алыпсыз ғой, сіз тәтті жақсы көресіз ба? Бізде де бірінші сізге көріп, бізде тәтті жегіміз келіп кетті. Онда мен сендерді толтырып беремін. Жарайды. Толтырып тәтті әкеле аласыз ба бізге? Иә. Балаларға көп тәтті жеуге болмайды ғой, сіз оны білесіз ба, Пони? Иә. Сонда да бере бересіз ба балаларға? Иә. Вау, Ақбаян. Қазіргі тиктоктағы трендтегі тәттіні алып келіпті Пони. Ха, береді. Мен балама біреуін беріңізші, Пони. Ақбаян, пирог қандай болыпты, жан? Жақсы. Дәмді ма? Сүйкімді пони, сүйкімді пони. Сүйкімді пони, өзі сүйкімді екен, сүйкімді десе, иә? Подписчиктеріміз ше, сіз сол пони дегенде әрдайымызге күлетін жайт бар. Иә. Достар, видео ұнаса міндетті түрде лайк, комментарий жазыңыздар. Біз бүгін бізге пони қонақта. Пони. Ақбаян. Екі йогурт піш. Екі йогурт? Екі йогурт не істейсің? Мына қоян тайка. Вау! Достар, пониіміз біздің керемет кешкі ас дайындаймын дейді ғой, десерт дайындап беремін дейді ғой бізге пони міне. Екі. Екеу керек па? Неге? Йогурт дейсің ба, Ақберен? Жоқ. А? Түсін бе? Достар, пони мен анашым деп жатыр. Пони, сіз кімге дайындап жатсыз бұны? Бұны бала шағаға. Бала шағаға? Ау? Мамамның қасы. Мен жемеймін, мен кішкентай емеспін ғой. Ал балалар, көздеріңді жұмыңдар. Пони сендерге сыйлық алып кепті. Вау, пони. Вау. Ал тәттіні жеймін деп қойсай. Пони, біздің бөпеге де бере қойыңыз. Пони, ертегілер елі жақсы ма екен, әлде біздің жақ жақсы ма екен? А? Ертегілер елі ма? Сіз қайтып кетесіз ба? Ау, ат қой, иә. Сіз қайтып кетесіз ба енді? Жоқ, Қашан? Қайтпаңызшы. Ана, осы тәттілерді тастап кетейін ба? Иә. Жоқ, тастасаңыз да біз сізді сағынамыз ғой. Пока. Ой, пони, қайттыңыз ба? Жарайды онда, жақсы, пока.